этносаралық жағдайдың мониторингі, бағалау және болжау. Дәл осы тақырыпта жергілікті атқарушы органдарға арналған семинар-тренинг болып өтті. Жиында Қазақстан халқы ассамблеясының Жамбыл облыстық филиалы этносаралық дау-дамайларға жылдық қорытынды жасап, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жаңа өзгертулер жайын пысықтады. Қоғамдағы ахуалдың мораторингі қазіргі таңда мемлекеттің басты мәселесі. Себебі көп ұлтты ел ретінде этносаралық қарым-қатынастың бір қалыпты болуы сындарлы саясаттың айнасы іспеттес. Осыған орай Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық филиалымен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облысы бойынша департаменті бірге отырып берері мол басқосу ұйымдастырды. Бұл семинар-тренинг этносаралық және қоғамдық саяси ахуалға теріс ықпалдардың алдын алу шаралары жөніндегі 2016-2017 жылдарға арналған арнайы жоспар бар. Сол жоспарға сәйкес ұйымдастырылып отыр. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясы, оның өңірлік ассамблеялардың хатшылықтары жалпы еліміздегі қазақстандық бірегейлік пен бірлікті жалпы осы бағыттағы жұмыстарды түгел үйлестіруші орган болып табылады. Сондықтан қазіргі жалпы облысымыздағы ахуал бір қалыпты, тыныш, сәтті деп те айтуға болады. Семинар-тренингте бекітілген күн тәртібіне сай этносаралық жағдайды бағалау, сараптамалық жұмысты жүргізудің нәтижесі сынды баяндамалар оқылды. Одан бөлек мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Жамбыл облыстық департаменті атқамінерлерге саладағы жаңа өзгерістерді түсіндірді. Ағымдағы жылдың қорытындысын келтірді. Әлеуметтік зерттеу нәтижесі бойынша, яғни сұратылған халықтың 70%, яғни сыбайлас жемқорлыққа қарсы жүргізіліп отырған саясатын тиімді деп есептесе, 30%, яғни тиімділік аз деп белгіленген. Оның ішінде Шу ауданы бойынша 36 тиімді емес деп белгіленсе, тиімді деп белгіленсе, 64-ті тиімсіз деп баға берген. Облыстың 10 ауданында зерделеу жұмыстары жүргізіліп, нәтижесінде Сарсу ауданының 56%, Шу ауданының 32% тұрғындары сыбайлас жемқорлық жиі орын алады деген пікір білдірген. Жалпы Жамбыл облысы бойынша тұрғындардың мемлекетке деген сенім деңгейі 50%-ды құраған. Мерейбаев Жансұлу, Дүйсенәлі, Серік Тәжібаев, Дулат Шықпанбет, 7-7 News.